Сәлеметсіздер ме? Менің атым Гүлбақыт Бақыт. Сәлеметсіздер ме? Менің атым Шутанова Ақнұр. Ақнұр, сені қандай мамандық қызықтырады? Мен әлі мамандық таңдаған жоқпын, бірақ мені мұғалім мамандығы өте қатты қызықтырады. Жақсы, ойлай келсе қазіргі таңда мамандықтың сан алуан түрлері бар. Әр мамандықтың өзіндік ерекшеліктері болады. Дәрігерлер адамдардың несі, мұнда мұғалімдер оларды оқытады, ал құрылысшылар адамдарға үй салады. Менің ойымша, әр мамандықтың қоғамға келетін пайдасы зор. Сол себептен оны пайдалы және пайдасыз деп екі категорияға бөлу үлкен қателік. Жас ұрпақты білім нәрімен сусындатып шәкіртті түзу жолға салатын ол ұстаз. Ғылым иесі ғалым да, ел қорғаған батыр да, және де еңбекпен, термен мал бағатын шопан да бәрі ұстаздан білім алған. Қазіргі уақытта біз мектептің тарих мұғалімі Шабеков Нұрбек Мәселевичтен сұхбат алудамыз. Саламатсыңдар ма? Сәлеметсіздер. Сізге қоятын бірінші сұрағым. Егер сабақ барысында оқушы сізге мен бұл оқушымен отырғым келмейді, ал себебін сізге айта алмаймын десеңіз, қандай іс-әрекет жасар едіңіз? Мен біріншіден бұл жағдаяттан шығу жолы енді мен өзімше ойым, өз тәжірибеме сүйеніп айтатын болсам, ең біріншіден ол оқушының жаңағыдай талабын орындар едім. Себебі бір-бірімен бір келіспеушілік болып отырған болса, баланы жұмыс істеуге бір-біріне кедергі қылып отырса, ол да бөлек өзі таңдаған жеріне отыруына рұқсат беріп, бірақ соңынан бұл жаңағыдай арасында қарым-қатынаста не болғанын, қандай конфликт болып отырғанын біліп, сол бір-бірін қайтадан достастыруға, татуластыруға тырысады. Жақсы, сіздің жауаптарыңызға үлкен рахмет айтамын. Ал ендеше келесі сұхбатқа келер болсақ. Сіздермен бірге математика пәнінің мұғалімі Анар Нұрқадырбаева. Ұстаз болу бала кездегі арманыңыз ба, әлде ол есейгенде пайда болған жер қалауыңыз ба? Ұстаз болу енді бізде есейе келе 9 сыныпқа келе пайда болған өзіміздің арманымыз ғой енді. Бізде төменгі сыныптан бастап берген өзіміздің пән мұғаліміміз, математикадан берген Жамзагүл апайымыз, сол мұғалімге енді ерекше математикаға деген ынтамызды ашып, сосын мамандық таңдауға келген уақытта біздерге біраз көмектесті. Сол кісінің арқасында былайша айтқанда математика мамандығына мұғалімдікке келдік деуге болады. Үлкен рахмет сізге. Жас мамандардың өзіне жұмыс тауып, әрқашан ізденісте болуы бүгінгі күннің талабы болса, онда мектептегі басты тұлға мұғалім. Адамдар мамандығын тек қана өзінің жүрек қалауы бойынша таңдауы керек, себебі адамның болашағы оның мамандығымен тікелей байланысты.